үздік озық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін жүрегі ауыратындардың жағдайын ойлап, грант ұтып алудың амалын қарастырамыз. Грантты жеңіп алу оңай емес. Технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік мемлекеттік қолдау бағдарламасына өзгеріс енгізді. ЭКГ жасайтын жейді. Украина өнертапқыштары спортшыларға арналған ақылды киім әзірледі. Жүрегіңді тыңда деп жатамыз. Бұл кеңестің өзіндік мәні бар, әсіресе спортшылар үшін. Украинада денсаулығында кінәрат бар және жүрек талмасынан зардап шегетін адамдарға арналған киім тігілді. Бұл Олена Гарапко есімді нәзік жан. Фитнесті жантанымен сүйеді. Бірақ жүрекке күш сүрмеу керектігінде жақсы біледі. Оның үстіне қыздың денесінде гаджеті бар. Гаджет демекші бұл Heart In деп аталатын ақылды киім. Жаттығу жасап болған соң жүрекке қатысты барлық ақпар беріледі. Қажет десеңіз, электрлі кардиограмма жасайды. Өте ыңғайлы. Қимыл қозғалысқа да кедергі келтірмейді. Және фитнес білезікті емес, осы жейден таңдағаныма өкінбеймін. Үнемі қолға қарап отырудың қажеті жоқ. Жүрекке күш түсіп кетсе, мен бұл жайды мобильді қосымшадан біліп отырамын. Киімге бір қатар датчик тігілген. Жүректің соғуында түртіп отыратын солар. Матаның ішімен сым өткізіліпті. Одан басқа мәліметтер жинайтын және басқаратын блогы тағы бар. Осы жерде датчиктен түскен мәлімет өңделіп, нәтижесі смартфондағы бағдарламаға беріледі. Аплет жаттығудың өту барысы, кардио белсенділік статистикасын жүргізеді. Шаршап шалдығу мен күйзелісті ескеріледі. Картин авторларының айтуынша, бұл киім жаттығуды жоспарлауда, организмге күш түсірмеуде жақсы. Және жүрек талмасы бар адамдардың жағдайын назарда ұстайтыны ерекше аталады. Өндіруші компания инвестиция жинау науқанын бастап кетті. Әзірге 1000 данадан тұратын алғашқы партия дайын. Орташа есеп бойынша бір жейденің құны 73 000 теңге шамасында. Грантты жеңіп алу үшін талмай еңбектеніп тер төгу керек. Жаңа жобаларды әзірлеушілерді қаржылай қолдауға қатысты бірқатар жаңашылдық бар. Технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік грант үлестіру бағдарламасына өзгеріс енгізді. Бұл жайында Алматыда өткен 12-ші инновациялық форумда айтылды. 12-ші инновациялық конгресте бизнесті қолдау тақырыбы қызу талқыланды. Сол себепті болар жиынның ордасы ретінде алғаш рет еліміздің іскер астанасы Алматы таңдалды. Одан басқа, агенттік өкілдерінің айтуынша грант бағдарламасының талаптары өзгерген. Енді агенттік пен өтініш беруші технологияны қаржыландыруды теңдей бөліп алады. Әйтпесе бұған дейін 80% мемлекет, қалған 20% өнертапқыш беруші еді. Және бұл адамның осы саладағы коммерциялық еңбек өтілі 3 жылдан кем болмауы тиіс. Сол уақыттағы жиынтық табыс жоба құнымен тең болу керек. Грант бағдарламасына қатысу талабының қатаңдатылуы өтініш берушілердің белсенділігіне еш әсер етпеген. Биыл мемлекет тарапынан қаралған 2 миллиард 800 миллион теңге болатын грантқа 200 бизнес жоба иелерінен өтініш түсті. Талапты қатаңдатудың бірден бір себебін түсіндіріп өтейін. Біз өтініш берушімен бірге тәуекелді теңдей бөліп отырмыз. Ол да жобаға қажетті қаржының 50% бөліп отырып, ісіне жауапкершілікпен қарайтыны анық. Ал мемлекет тарапынан 80% қолдау көрсетілген жағдайда оның ынтасы жоғалып, жобаны соңына дейін жеткізуге құлықсыз болатын еді. Агенттік биыл алғаш рет инновациялық компаниялар рейтингін құрды. Бұл инновациялық белсенділігі жоғары деген кәсіпорынды анықтау мақсатында жасалып отыр. Жаңа рейтинг жасақтау 42 айында басталған еді. Еліміздегі ірі деген 39 компания бағаланды. Шекті бал алғандары жоқ. Ең үздік дегендердің өзі бұдан 2 есе төмен бағаға лайық деп табылды. Форумға қатысушылардың айтуынша, көбіне көп отандық бизнес инновациялық белсенділіктен бейхабар. Сонымен Еуразиялық топ аталған рейтингтің көшін бастады. Екінші және үшінші орындарды Кантек пен Самұрық Энерго өзара бөлісті. Алғаш рет мұндай республикалық инновациялық форумда тәжірибелік шеберлік сағаттар өтті. Әлемнің үздік компаниялардың өкілдері жергілікті кәсіпкерлерге үздік технологияларды іздеу мен енгізу тәсілдерін үйретті.